Арыс – дүйім жұртты алаңдатқан қала. Тоғыз жолдың торабы саналатын Арыс өңірі ертеде қазақ қырған, ал Арыс өзені үржі деп аталыпты деген дерек бар. 1900 жылы темір жол құрылысы басталып, 1907 жылы станция салынған. Ауданның өзі 1928 жылы құрылды. Ең үлкен әскери қару-жарақ қоймасы да осында. 2019 жылдың 24-ші маусымы күні жарылыс болған Арыстамыз. Сол кезеңде баспаналардың көпшілігі қирады, халық зардап шекті. Бірақ әрбір қиындықтың соңында жақсылық қуаныш тұратыны рас емес пе? Бүгінгі таңда Арыс қаласы көркейді, гүлденді. Еліміздің барлық аймағы білетін Арыс қаласына саяхат жасайық. Орта Азияның қақпасы саналған Арыс қазіргі таңда еңсесін көтеріп, тұрғындардың көңілі тынышталды. Қайта жаңарған қаланың көшесінде жүріп, баспаналардың келбеті көзге түсті. Бірдей түстегі өңге боялған тұрғын үйлер өзгеше көрініс беріп тұр. Көше бойында жүріп, асыр сау бойнаған бүлдіршіндерді көрдік. Жер бетін емін еркін басып, алаңсыз күлген балаларға қарап, Арыстың берекесі кіріп, даңқы арта түскеніне шын қуандық. Темір жолшылар қаласы бойынша ең байырғы ғимараттың бірі – вокзал. Бір ғасырдан астам уақыт өтті, мызғымай тұр, іргетасы берік, сүйегі мықты, уақыттың небір сынына төтеп беріп келеді. Ресей императоры Николай II-нің шешімімен салынған. Вокзал ғимараттың төбесіне көз салсаңыз, сол патшаның қолтаңбасы тұр. Ол кезде Шымкенттің өзінде вокзал жоқ еді. Бұл мемлекет қорғауындағы тарихи ғимарат. Қабырғадағы суреттер сақталған, тек үстінен жаңартылып боялған. Мына суреттер Николай Романовтың кезіндегі суреттер, және барлық келбетін құрылысын ешқандай өзгертусіз сақтап қалған, және 1904 жылдан бері келе жатқан тарихи келбеті, төбесіндегі құрылыс материалдары осы күйі сақталған. Егер Арыс қаласына саяхат жасағыңыз келсе, онда темір жолмен келуге мүмкіндік. Жалпы Арыс темір жол стансасының тарихы ғасырдан асады. Яғни қаладан бұрын құрылған, осы станцияны 1905-1907 жылдар аралығында салған. Мұнда талай қазақтың зиялы қауым өкілдерінің ізі жатыр. Мен өзім 85-ші жылы Арыс қаласынан көшіп келдім. Арыс аумағында тұрамын. Шағыр елді мекенді станцияда тұрамыз. Осы келгелі бір жерде қызмет істеп, Арыс қаласын өз тұрғаныма қуаныштымын. Арыс халқы осы темір жолмен мықтанып, халқым бәрі соны күн көріп отыр. Военветтер сол екеуімен қамтамасыз етіп жұмысты суарылып істеп, бала шағасын бағып, нәпақасын тауып жүр. Туризм бағдарламасы болғандықтан біз саяхатшылар қызығатын орынды іздедік. Мұндағы тұрғындар бізге бірден мұңлық, зарлық мекеніне жол сілтеді. Қазақ жерінде кейіпкерлерінің моласы сақталған екі ақ жырдастан бар. Соның бірі Қозы көрпеш Баян Сұлу, екіншісі дәл осы мұңлық, зарлық. Мұңлық, зарлыққа қатысты оқиғаны қысқаша баяндасақ, ел билеген Шаншар ханның 60 әйелі болса да, балаға зар болыпты. Күндердің күнінде қаншайым есімді аруға үйленіп, егіз бір ұл, бір қыз табады. Бірақ өзге әйелдері қанды алдап, қаншайымды Дарияның адам барса шығалмас аралына апарып тастайды. Ал екі сәбиді шөгірлі таудың ішіне тастаған. Мұңлық пен зарлық қиыншылықтың бар тауқыметін көріп, аңдардың ортасында өседі. Бірі ер жетіп, бірі бой жеткенде ғана анасына қосылған деген дастан жазылған. Бергі бетінде мұңлық, арғы бетінде зарлықтың бейнесі суреттелген. Жалпы ескерткішке мән беріп қарайтын болсаңыз, төбесінде киік бейнеленген. Ол мұңлық пен зарлық дүниеге келгеннен кейін анадан айырылған, яғни қарапейілді адамдар айдалаға апарып тастаған екен. Сол кезде сол киіктің сүтімен өскен екен. Соны білдіру мақсатында бейнелепті. Ал жанында қарасаңыз, қызғалтақ тұр. Ол қызғалтақ мұңлық анасын зарға күтіп, кейін өскеннен кейін табысқан кезде сол қызғалтақты берген деседі. Ұлы зарлық пен анасы қаншайым бір жерде жатыр.
жидері елді мекенінен 4-5 шақырым жердегі көне молада. Қам қыштан тұрғызылған мұнараның бүгінде құландысы ғана қалған. Қасиетін ардақтап, басына келіп түнеушілер жеткілікті. Қабір басында қара мәрмарға, мұңлық зарлық анасы, қаншайым, әкесі Шаншархан, дүниеден өткеніне 440 жыл, 1996 жылы қойылды деп жазылған естелік сөз бар. Мына бөлекте жатқан зарлық бабамыз ұлы, мына бөлекте жатқан қаншайым анамыз, артынан іздеп келген адамдарға бұлар қандай ниетпен, ықыласпен келсе сол ықыластар ниеттерін қабыл етем деген. 440 жыл бұрын өмір дүниеден өткен деп жатырмыз ғой, бұл кісілер бұрынғы сол тиянақты пәленшіл дүниеден келіп дүниеден өтті деген жылдың белгілері жоқ. Ал мұңлық моласы Ақдала елді мекенінде. Егіздер екі жақта жатыр. Бір аяқ жолмен барып жұпыны күйін көрдік. Айдалада ағытау аузы мұрны, жоғытау дегеннің кебін киген тәрізді. Әдебиеттен ойып тұрып орын алған жырдастан кейіпкерінің жатқан жеріне барып, жаратқаннан дұға тіледік. Егіздер тағдырына қатысты тарихи орында болған біздер сапарымызды әрі қарай жалғастырайық. Арыс қаласының аумағында Сырдария Түркістан мемлекеттік өңірлік табиғи парк орналасқан. Көксарайы көпірімен шектесіп, Қызылордаға дейін созылып жатыр. Ішкі туризмді дамытуға лайықты ұлттық саябақ табиғи қалпынан айнымаған. Қалың ағаштың ортасында өзен ағып жатыр. Жағалауы демалуға тұрарлық. Ұлттық саябақтың көрінісін көру үшін арнайы көлікпен араладық. Сөйтсек, бұл маңда бұқар бұғылары өсіп жатыр екен. Соңғы бұғы 1956 жылы жойылып, осыдан бірнеше жыл бұрын қайтадан әкелінген. Қазір өсіп, саны көбейіп жатыр. Жұпты аяқтылар отрядына жататын бұғылар әуелде біраз қоршауға үйренбей, сымторға соқтығысып, жемсуға келмей жатсынған. Қазір үйренген. Бұрын адам көрсе алыстан қашатын бұғыларға нан берсеңіз, сізді айналшықтап қасыңыздан кетпей қояды. Тек сескенбей байқап жүріңіз. Бұл бұғылар былтыр келді ғой. 2019 жылы көктем айында. Олардың атын негізі благодарный Ален. Өзіміз барбарис деп қойғанбыз. Кәмпит берсе жейді, қант берсе жейді. Нан жейді. Сіз бұл жерде қарайсыз бұғыларға? Иә, бұғыларға қараймыз ғой осы жерде. Сырдария Түркістан мемлекеттік табиғи паркіндеміз. Жалпы бұл жерде мамандардың айтуынша 10-нан астам бұғылар бар екен. Қолға үйретілген, бірақ байқамасаңыз теуіп те жіберуі мүмкін дейді. Негізінде бұл аймақ шындығында туристердің нағыз келетін аймақ екен. Егер дамытып жіберсе, дәл осы бұғыларды көріп, айналадағы Сырдария суын көріп, тамашалауға мүмкіндік. Міне, мынау да келіп тұр, менен нан сұрап тұрау деймін. Өкінішке орай нан жоқ менде. Арыс алқабында көне қоныстар көп. Соның бірі айғыр ұшқан мен дастар басы. Ендігі мақсат сол жерді көзбен көріп, сіздерге бағытын айту. Қожа Тоғай елді мекеніне барып, солға бұрылсаңыз, май топырақ жол жатыр. Бірден ескертейік, жолы өте ауыр. Ұйқы-шұйқы, ойдым-ойдым тіпті жол деп айтуға келмейтін адыр. Шаршап шалдығып бара жатқанда жол бойынан жер астынан шығып жатқан ыстық суды байқадық. Беті қолды жуып, демімізді басайық деп тоқтадық. Сөйтсек, бұл судың емдік қасиеті бар екен. Түрлі жараларды кетіруге себепші дейді жергілікті тұрғындар. Тек зерттелмей, қолға алынбай қалған. Біраз уақыт тынығып, сосын дастар басы тауын іздеп тағы жүрдік. 40-50 шақырымдай жол жүрсеңіз, таңбалы тас пен үңгір бар мекенді кездестіресіз. Көлігіміз бізді айғыр ұшқан деген жерге дейін жеткізді. Шөлейт дала, нешеме дәуірдің куәсі болып, ғасырлар құпиясын қойнына жасырып жатыр десеңізші. Айғыр ұшқан деген атаудың өзі айтып тұрғандай, бұл маңнан айғыр құлаған деседі. Ал тағы бір аңыздарда ғашықтардың құлаған жері. Осы мекендерде археологиялық зерттеулер жүргізіп, туристік нысандардың тізбегіне қосса, танымдық маршрут жасақтауға болар еді. Тек жолы құмды, шөлейт демесек. Дәл осы маңға жету үшін
арнайы Нива көлігімен 4 сағат жол жүріп келдік. Жолдың өзі ешқандай туризмге лайықты емес. Яғни бұл маңға саяхатшылар келеді дегенге ешкім сенбесі анық. Құмды топырақты қара жолдан Қожа Тоғайдың асфальтты жолына шығып, ух деп бір демалдық. Мінген темір толпарымыз рахаттанып жүйткіді. Мәделі Қожа майлы қожалар жүрген жерлерді көрген біздер енді Арыс қаласына қарай бағытымызды бұрдық. Темір жолшылар қаласынан 2 шақырым қашықтықта жекен шаяқ әулелі орын бар. Көлігімізге қасиетті орында 36 жылдан бері шырақшы болып жүрген ұлжауға сапаны салып алып сол жерге тарттық. Арыс өзенінің түп құлама жар төбесінде орналасқан қасиетті мекеннің дәл қасынан темір жол өткен. Биікте тұрған күмбезге баспалдақ арқылы көтерілесіз. Кесененің айналасы сементтелген. Тап-таза. Қабір орнын күйген қышпен көтеріп, үстіне ақмата жауыпты. Ниет етіп, Құран оқып, шырақшының әңгімесін естідік. Бұл кісі айтқан ғой, мына жерде мен қаламын. Бас жағыма суын түйліп жар болады, мына жақтан темір түсіп жол келеді деген. Сонда суын түйліп жар болсам, қайық болып ағам деген, мынау жар кеп тұр артын көресіңдерге. Мына жақта аяқ жағында темір жол тұр. Темір жол соққанда жарды ашам деп ашады екен, бірақ аша алмағанда тракторлары бұзылады екен, сынады екен, адамдары өледі екен. Содан бұның ешқандай амалын таппағанда жаңағы молда кісіден, мына мұсылманның қорымы қандай қасиеті бар дегенде молда кісі айтқан екен. Ешкіден бастап түйеге сейін сойдырғанда тек жарда шыққан ғой. Жарды ашып болғаннан кейін темір жолды құрып кетеді екен, кешкісін құрып кетеді екен, азында келсе жарды екіге бөліп айырып тастай берген ғой. Содан енді бұның қандай қасиеті бар, не амалы бар бұның дегенде жаңа молда кісі айтқан екен. Енді бұның бірақ амалы қалды. Жаңағы орыстың қойына кеп сойсаң сонда ғана тұрады деген екен. Содан тұратын болса деп дереу машина қиын әкеп тоғып, үйір-үйірмен әкеп атып өлтіре берген екен. Сол орыстың қойын әкеп сойғаннан кейін бастап темір жол тұрып қалған екен. Жекен шайық әуленің арғы жағында Аманжар немесе Қызғұлаған деген жар бар. Олай атаудың себебі ертеде бір бай болыпты. Ол қызын ұзатып келе жатқанда топырақ аралас, жаңбыр жауып, жердің барлығы балшық болады. Олар ары қарай жүре алмайтынын біліп, сол жарда түнейді. Таңертең аман қалғаннан соң мына жердің бір қасиеті бар деп ой түйеді. Содан Аманжар деп аталып кеткен. Ал тағы бір деректерде байдың қызы құлаған жер деп айтылады. Мұнда аңызға арқау болған қызға арнап кесене тұрғызылған. Байдың жалғыз қызы болған дейді. Сол қызын айттырып құда түсіп ұзататын болады дейді. Сол ұзататын кезінде жаңағы барлық дүние мүлкін алтындағанда қызымды сынайын деп ит аяғын күміс қылған екен дейді. Ұзатып енді шығаратын кезінде әкесі, шырағым, мына дүние мүлкіне ырзасың ба дегенді бүйтіп қарап тұрып, ой әкей, менен басқа кімің бар еді, барлық дүниемді алтын қылдым да ит аяғымды дегенді күміс қылдым, о дүниені кімге қалдырасың деген екен дейді. Сонда мына жұрттың халықтың айтқаны қыз деген тойымсыз деген рас екен ғой, мен сені әдейі сынап едім, ит аяғыңды күміс қылып сен соған менсінбей барасың, нардан құлап өл деп айтқан екен дейді. Содан ұзатып кетіп батып қасында 4 нөкері бар дейді. Бесеуі кеатып мына жерден өте беріске келгенде түйесінің аяғы тайып кетіп суға кеткен екен дейді ғой. Киелі жерден өткенде астамшылдықтан арылып, ақ сөйлеп жақсылық тілеу керек. Ата баба айтқан дәстүрлі жолмен жүріп, туризм бағдарламасы аясында Арыс қаласының белгілі орындарын барынша көріп шығуға тырыстық. Темір жолы бар әскери қойма орналасқан, Көксарай су қоймасы бар Арыс, батыр қалаға тең. Бойында Арыстың өзіңмен таныстым деп әнге қосылған аймаққа жасалған сапарды дәл осы жерден тоқтатайық. 9 жолдың торабы Арысқа жасалған саяхат осымен тәмәм. Әр жолаушының сапары сәтті болсын. Егер саяхатты жоспарлайтын болсаңыз, жолыңыз Арысқа түссе, келіп кетіңіз. Аман болыңыздар, сау болыңыздар.